Армысыз құрметті көрмен, Франция астанасы Парижден трансляцияны жалғастырамыз және бұл тікелей көрсетілім. Паралимпиада ойындары. Қазақстан құрамасы Босния және Герцеговина құрамасына қарсы ойын өткізді. Өткенде бірінші ойында отырып ойнаудан, волейболда отырып ойнаудан біздің құрамамыз 3-0 есебімен тамаша жарқын жеңіске қол жеткізген. Дода қожайындары Францияны тізе бүктірген. Бүгін екінші ойын Босния және Герцеговина, бұларда топтың айтқанда серкелері, көшбасшыларының бірі. Бірінші турда Босния және Герцеговина Мысыр құрамасын 3-1 есебімен жеңген еді. Ну и здесь на приеме хорошенько сыграли, в площадку не попадаем. Более того, там показывают, что возможно и касание было. Ну нет, судя по всему, другого варианта попросту нет. Эрмин Юсуфович. Ой, на возврате неприятный прием. Постарался Ярасыл Абдибеков блокировать, но там мяч на увод пошел. Ярасыл вновь хорош на приеме мяча и более того. Заводит в площадку, а ведь он дважды доставал этот мяч. 8-7. Ой, от блока, от блока. На возврате еще такую же атаку нужно сейчас. Скидкой, здорово. Отбиться. Ну, по ощущениям, что-то арбитр спела плесник. Бұған дейінгі алғаш қатысқан паралимпиадамыз командалық спорт түрінде. Тек параволейбол дейміз, командалық спорт түрінде. Бұл 96-шығы Атланта олимпиадасы. Ой, тамаша, Пердем Айнамұратов бұл жолда. Ой, өте тамаша, өте тамаша бұл жолда. Перде... Бай Намурадов маңызды пайда берді. Куп келе жатқан ешкім жоқ. Ах, әттеген-ай. Бір қарағанда эйс секілді көрінген, алайда. Жерге түсіп барған допты қайтарып үлгерді. Босниялықтар. Сонымен екінші сет басалы, доп тойдыңа қосатын біздің жігіттер, Ерік Қасқабаев. Сәттілік! Ну что же, Пердевайна Муратов вновь становится главной атакующей силой. 4-2. Это в пользу наших соперников. 28 минут понадобилось, чтобы разыграть первую партию, но учитывая, что она длинная была и 50 очков, в общем, разыграно, это... Ветер сборной Боснии Герцеговины. Там неприятно от сетки. Ну и вторым темпом здесь загасили. 7-3. Здорово, позицию поймал Ербулат Алтаев. Он не стал. Ну вот из глубины сейчас пойдет эта подача. Значит, туда под заднюю линию где-то. Но на пути есть кому. Очень прекрасная реакция. Но вот на второй не смогли. Бірден өлесемен босниялықтар алға шықты. Сартаев, Пердебайға, әттең дайын болмай шықты Ерасылда. Пердебайна Муратов, еще один выстрел. Мне кажется, он сейчас рекорд по скорости обновил. По скорости полета мяча, загоняем еще раз. 9-11. Пара волейболдың дамы шыққанына енді 30 жылдай болды, бірақ соңғы жылдары ғана белсенді түрде жұмыс істеуде. Опай босниялықтарға берілді. Матч пойнт. Босния және Герцеговинада спорттың бұл түрі өте жоғары деңгейде қойылған. Және соңғы соққына Бауыржан Сартаев жасағанмен доп қарсы бетке өтпеді. Өкінші қарай Босния және Герцеговина құрамасына жол бердік. Әлбетте алда әлі тағы бір ойын бар топтық кезесуде.
Қазақстан құрамасы 2-ші 42-те Мысыр пара-волейболшыларына қарсы алаңға шығады. Алдағы бейбіт күндерде жүздескенше.